Сәлем, достар! Бүгін біз жанатын мандарин жасап көреміз. Иә, достар, біз бұл жаңа жылдың құрметі біз әшейін бір күн жасап көреміз. Ертең бір күн өткенде уже жаңа жыл болады ертең. Ертең жаңа жыл болады, точно болады. Это аяй болады. Асқа пілгісі онда болмайды. Сосын ақамасын болса болады. Достар, иә, осы достар, біз Жағып осыны көреміз. жасаған кезде де жандырып көрейікші қазір мамамнан. Қызық болып тұр. Мама, мен қорқып тұрмын да. Мама, мына ортын жақтан жандыру керек еді ғой. Жанбай ма? Вау! Мына цвета ше оранжевый болып жанып бара жатыр ғой. Мама, мынау ыстық емес, вообще ыстық емес десе де. Вау, достар! Барып келді. Күшті болып жатыр мынау. Шынымен жанады екен. Мама, жасап көрмей жанбайды, жанбайды, жанбайды деп ойлады ғой. Мына асты жанып жатыр күшті. Тағы да жасап көргім келіп тұр. Давай үшеуін саламыз а. Давай! Давай. Давай. Үшеу саламыз қазір. Иә. Күтіңіздер видеоны. Күтеміз. Достар, іше. Достар, мен қорқып тұрмын. Жанбайды мынау. О, О, жанды. Біреусі ғана жанып жатыр. О, екеу, үшеу. Достар, күшті болып отыр. Жақыннан көрсетейін ба? Жақыннан, иә. Достар. Вау! Біздің немізді күйдірді мыналар, дастарханымызды. Иә. Мандарин мұздай. Мандарин мұздай болады екен, иә? Иә. Достар, күшті болды. Күшті болды. Сен Ұнап кетті. Оны тәтті. Мама, мен біріншісіне көрмей тұрдым да, светильникке сізге қарап тұрдым ғой. Жанған кездерде. Сіздер де істеп көріңіздер. Мынадай үші садық данақшы, үшінен данақшы. Тағы да салып жағамыз ба? Иә. Иә. Енді тіше біреуін алып төртеу салып көрейік та. Төртеу болса неміз жанып кетер. Біреу салайық. Екеу салайық, екеу. Давай екеу. Жанбайды. О, жанды. Жанды. Екеу. Екеу примерно бірге болды. Күшті болып тұр, достар. О, шошып кеттім ғой. Жанып жатыр. Ішін ашып көрмей тұр, бірақ күйіп кеткен шығар, иә. Ішін ашып көреміз а. Давай, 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 давай. Достар, мен қорқамын. Мына, ашыңдар. Мен Ыстық қорқамын. емес қой, мұздай. Мұздай Аш. екен, білемін. Мгм. Ашамын ауырады. Мен олай ашамаймын. Ё-моё! Достар, сіздер көріңіздер, мынаны істеп көріңіздер. Мандаринді жақты мына екі қыз. Мамаға мен қоймайын айттым. Жасайық, осы видео қызық болады деп. Мә, достар, мына күшті ғой. Күшті. Қара деген күйіп кеткен, сағым күйіп кетті ғой. Мамиға тиін. Опа! Айтсай. Достар, келе жатқан жаңа жылыңыз, жаңа жыллармен құтты болсын. Сізге айнасы, ойбай, мен қолым күйіп жатқандай болды ғой. Аяна, былай істе, сәл былай істе. Қорықпамақ ма? У, достар, менікі бітіп отыр уже. Мен қорқып тұрмын бірақ. Аламыз. О, бітіп қалды менікі. Сау болыңыздар. Біздің видеомызға подписка басып, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Пока! Пока! Құтты болсын жаңа жылларым. Құтты болсын. Пока!